Қайырлы күн, ТДК Ақырек телеарнасында күндізгі жаңалықтар, студияда Дана Қайратқызы. Жаңа туған сәбиді 100 000 теңгеге саудалаған елімізде жыл басынан бері 3 сәбиді саудалау фактісі тіркелді. Ішкі істер министрінің бірінші орынбасары Марат Қожаевтың айтуынша, ел ішінде тіркелген адам саудасы қылмысы барысында әр сәбиді 100 000 теңгеден 2 миллион теңгеге дейін саудалаған деректер орын алған. Адам саудасы әлемде кеңінен тараған қылмыс түрі. Бұл қылмыста Қазақстан транзитті ел ретінде пайдаланады. Біріккен араб әмірліктері, Әзірбайжан, Түркия, Израиль, Греция, Ресей, Германия және АКШ елдерінде адам жыныстық қанау құлдыққа салу мақсатында сатылады. Ал Қазақстан Өзбекстаннан, Қырғызстаннан, Тәжікстаннан, Ауғанстаннан Қазақстанға, одан Ресейге және Біріккен араб әмірліктеріне мәжбүрлі еңбекке құлдық және сексуалдық құлдық мақсатында сатылған ерлер мен әйелдер балаларға арналған транзит ретінде пайдаланған ел болып отыр. Енді кейбірде естіп отырсыздар, біздің жаңағы әсіресе қыз балаларды басқа шетел жаңағы елдеріне жыныстық қанау мәселесі бойынша шығарып жатады. Ондай да фактілер анықталып жатыр, жауапқа тартылады. Былтырғы жылы біз бір іс бойынша 17 адамды сондай жаңағы іс қылықтар үшін, осындай қылмыс жасағандар үшін жауапқа тарттық. Бахрейн деген үкіметке жаңағы біздің жасқыларды апарып жаңағы жыныстық қанауға салған үшін. Соңғы 5 жылда адам саудасымен айналысатындар Қазақстанда жергілікті және шетелдік құрбандарды пайдаланады. Ал саудагерлер шетелде Қазақстаннан келген құрбандарды пайдаланады. Көшеде садақа сұрап жүрген балалар да осы адам саудасының құрбаны болуы әбден мүмкін дейді мамандар. Құжаты жоқ мигранттар, жеке куәлігі жоқ адамдар, жұмыссыздар, үйсіздер мен мүгедектерді жиі пайдаланады. Өкінішке орай Қазақстанда адам саудасы бойынша 19 факт тіркелді. Соның ішінде жаңа туған нәрестелерді 100 000 теңгеге сатқандар болды. Действительно, у нас в прошлом году было 19 фактов. Өткен жылы бізде адам саудасы бойынша 19 факт тіркелді. Істердің басым көпшілігі аяқталды. Шамамен 16-17 адам жаңа туған нәрестелер саудасы үшін жауапқа тартылды. Ал биыл елімізде нәрестелер саудасы бойынша 3 факты тіркелді. Әр сәбидің бағасы 100 000 теңгеден 2 миллион теңгеге дейін барады. Мәжіліс адам саудасы мен вандализм туралы заң жобасын екінші оқылымда қабылдап, сенатқа жолдады. Сонымен қатар заңда адам саудасына байланысты қылмыстарға қатысушылардың татуласу мүмкіндігі алынып тасталды. Жаңа ғана біз тәуелсіздік орнында 30 жылдан кейін жаңа жеке заңды қабылдап жатырмыз. Осы салада халықаралық шарттар болған, олдына Біріккен Ұлттар Ұйымы болды, басқа. Соған қарамай қабылдамаған жоқпыз. Біз бір жылдың ішінде жұмыс жасап жеткіздік осы заңға. Біз қазір соған қуаныштымыз. Шын айтамын, мен өте керек заң. Бүкіл мемлекеттік органдардың қарым-қатынасы үйлесіп болу керек деген. Осы құжат аясында интернет арқылы сексуалды қызметтерді ұйымдастырған үшін де қылмыстық жауапкершілік енгізілді. Жаңа туған нәрестені тастап кеткені туралы бірден хабарламаған медициналық ұйымдар мен балалар үйінің қызметкерлері де әкімшілік жазаға тартылады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанада. Өткен жылғы есеп бойынша 10,5 миллион халқы бар Швеция жолдарындағы апаттардан 230 адам қайтыс болған. Бүгінде патшалық әлемдегі жолдағы өлім жітім деңгейі ең төмен елдердің бірі. Ал Қазақстанда жол апат салдарынан бір жылда 3000 адам өмірмен қоштасты, 20000 адам жарақат алды. Олардың ішінде өмір бойы мүгедек болып қалғандар да бар. Швециямен салыстырғанда өлім саны 13 есеге жоғары. Апаттың алдын алуда қандай шаралар жасалуда? Бірге білейік. Қазақстанда тек 250 жер үсті және жерасты жаяу жүргіншілер өткелі бар. Бүгінде 1000-нан астам бағдаршам нысаны, 1,5 кері санақ табылысы, 25,000 жол белгісі, 1 000 000 километрден астам жол таңбалары қажет. Деректерден құлағдар ішкі істер министрлігі жолдардағы күрделі жағдай туралы сөз етті. Сложная обстановка на загородных. Статистика бойынша жол-көлік оқиғалардың 84% елді мекендерде болады. Өлімнің 4-тен 1-і жаяу жүргіншілерді қағып кетумен байланысты. Апаттардың басым бөлігі олардың кінәсінен орын алады. Соңғы уақытта 145,000-нан астам жаяу жүргіншіге айыппұл салынды. Ішкі істер министрлігі статистикасы бойынша 2024 жылдың басынан бері еліміздің жолдарында 500-ден астам адам көз жұмды. Сначала года зарегистрировано почти. Ауыр зардаптары бар жол-көлік апаттары қаламаңдағы трассаларда орын алуда. Бұл жылдамдықпен тікелей байланысты. Жылдамдық неғұрлым жоғары болса, жол апаттарының салдары соғұрлым ауыр болады. Өңірлерге келетін болсақ, бұл Алматы, Жамбыл және Қарағанды облыстары. Дәл осы өңірлерде адам шығыны жиі орын алады.
Су тасқынынан кейін ел жолдарында көп шұңқыр пайда болды. Бірақ жаңа жол қозғалыс ережелері күшіне енгеннен кейін қос жолақты жол арқылы шұңқырды айналып өтсе заң бұзған болып саналады. Сонда көлік иелерінің мүдделерін ескеру үшін қандай шаралар қарастырылмақ деген сауалымызға жауап ретінде. В 2023 году жол қозғалысы ережелерінде кедергі деген не екені көрсетіледі. Кедергі айналып өтуге болмайтын, қозғалмайтын нысан. Сондықтан жолды айналып өткенде, егер олар шынымен қозғалысқа кедергі келтірсе, кез келген жағдайда әкімшілік хаттама жасалады. Сот жүргізушінің шынымен де бұл кедергіні айналып өтуге мүмкіндігі болмады ма, болды ма, және жол қозғалысы ережелерін қасақана бұзды ма дегенді анықтайды. Қорыта келе, ел жағдайын жол жағдайынан білуге болады дейтін қағидаға сүйенсек, елдегі жолдың жағдайы көп елден. Соның ішінде Кения мен Танзания секілді мемлекеттерден де артта қалған. Мәселен, дүниежүзілік экономикалық форумның рейтингі бойынша Қазақстан жол сапасынан 141 елдің ішінде 93-ші орында екені белгілі болып отыр. Ал сарапшылар біздегі жолдардың сапасын Моңғолия, Уганда, Эфиопиядан да төмен екенін айтуда. 2025 жылға қарай мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жолдардың 95% жөнделіп бітуі керек. Аружан Ғайнулла, Эльмир Амангелді, Нұрлан Шамғон, ТДК, 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан мен Атырау облысына су тасқыны кесірін тегісе, Маңғыстауда Атамекен ауылындағы мыңнан аса үйді жер асты су алып жатыр. Кәдімгі жер түбіндегі көзден көтерілген ылғал үйдің ішіне кіріп, құдықпен сырттағы дәретханаларды толтырып тастаған. Жаңбыр жауған күндері төбеден түскен жауын мен жер астының суы тоғысып, көше мен аула лық толады екен. 2016 жылдан бері шешім таппаған атамекендіктер аудандағы атқамінерлердің құр уәдесінен шаршағандарын айтып, жоғарғы биліктен көмек сұрайды. Басты талап кәріз бен су ағар жүйесін салдыру. Сюжетте көрейік. Бұл Ниязбай Отарбаевтың ауласындағы көрініс. Құдықтың сыйқы мынау, лас суға лық толы. Аулаға жиналған жер асты суының деңгейі балтырдан келеді. Зейнеткер қазір баспанасын тастап, қалада пәтер жалдап тұруға мәжбір. Себебі ылғалы үйдің ішіне өтіп кеткен. Бірнеше мәрте су сору көлігін шақыртқанымен пайдасы жоқ дейді. Бұрын үйдің иесі едім, қазір қарауылы болып келіп кетіп жүрмін деп мұңын шақты. Ішіне тұруға мүмкін емес. Ылғал сыйрыста адам ауырып тұрады мына ішінен де. Сол артқы кезде қазір полдан су көтеріліп жатыр енді. Мен кеттім бұл жерден, не істеймін. 2008-де осы үйді салып кеттік қой. Басында аздап кішкентай жақсы болды. 5-6 жыл болды, мен сонда үйді келіп қарап тұрамын, хабар алып тұрамын да. Ал бұл 4-ші сәбейін босануға ай күні жетіп отырған Мөлдір Жылданбаеваның баспанасы. Үйдің іші сыз тартып, қабырғалар сөгіліп тұр. Барар жері басар тауы болмағандықтан осы үйде тұруға мәжбүр. Ауласына да су жиналған. Ал мынау дәл іргесіндегі көршісінің ауласы. Міне, құрметті көрермен, өздеріңіз көріп тұрғандай, мынау қазір су ортасында қалған тастанды үй. Бұл жерде ешкім тұрмайды. Көшіп кеткен, яғни тастап кеткен. Ал міне келесі бетке өтейік, көршісінің үйі. Бұл үйде кәдімгі бүтін бір отбасы тұрады. Қарайған бала шағасы бар. Ал барар жері жоқ, үйді тастап кете алмайды. Қазір үйдің ортасы суға кетіп тұр. Мөлдір үш баланың анасы. Кішкентайларын аула ішіне ойнауға жібере алмаймын дейді ол. Себебі ойын баласы суға құлап кете ме деп алаңдап, көзден таса қалдырмай бағып отыр. Ай сайын су басады үйді. Үйді ана бөлмем толып жатқан су. Мына полымыз түсіп жатыр міне асты деген. Ағашты бетіне қойып қойған біз. Котелді бітеп қойдым кешегіде цементпен. Суды сатып аламыз, құдығымыздың іші былғанып кетті суға. Балдар ойнай алмайды есіктің алдына. Ал мынау ауылдағы мектептің маңы. Айналасы батпақ болып кеткен. Қамыс өсіп, шыбын шіркейлер жиналған. Тұрғындар осы жер асты суы ауладағы құдықпен әжетханаға дейін өтіп кеткенін айтады. Мәселені шешу үшін ең алдымен кәріз және су ағар жүйесі қажет дейді. Үйде су шығып атыр. Су, полдың асты су, аула су, туалетке адамдар бара алмайды. Сол үшін біз көмек сұраймыз, мына телевидениені шақырып атыр. Біздің айқайымызды, жан айқайымызды естісін деген үміттеміз. Бізге көмек керек, бізге канализация керек, бізге дренажный система керек. Ішер су амал жоқ, бізде былай. Мына орталықтан келетін құдық бар, сулар келетін. Ол күніне 1-2 сағат бізге су береді. Біз оны өзіміздің есігіміздің алдындағы құдықтарымызға құйып аламыз. Одан кейін біз пайдаланамыз. Бірақ біздің жаңағы құдықтарымыздың ішіне сол жаңағы жерасты суымен қосылып, туалеттің, септиктің суларының бәрі соның ішіне қосылып, бетімен бірдей болып толып тұр. Бұдан өте үлкен аурулар тарқауы мүмкін. Біздің басқа амалымыз жоқ ол судан басқа ішуге. Сол сондай суды біз ішіп отыруға мәжбүр болып отырмыз.
Осы проблемаға тікелей жауапты аудан әкімнің орынбасары Нұрхан Мұстафаевпен сұхбаттастық. Айтуынша, бұл мәселе күн тәртібінен түспей тұрған басты проблемалардың бірі екен. Кәріз бен суағар жүйесін салу үшін мемлекеттік сараптама қорытындысын күтіп отырғандарын айтты. Маңызды құжат оң нәтиже алса, тиісті қаржыны сұрауға өтінім береді екен. Сәйкесінше, құрылыс жұмыстары кезең-кезеңмен жасалатын болады, деді ол. Бүгінгі таңда Атамекен ауылында 2020 жылдан бері қарай 8 дренаж жұмыс жасап тұр. Ол 8 дренаж 24 сағат жұмыс жасап тұр. Арнайы құбырмен жерасты суына 3 метрге тереңдікте орналастырылған сол сумен жаңағы Оймаш көліне айдап отырмыз суды уақытша. Енді осы мәселені түбегейлі шешу үшін, ол жерасты судан арылу үшін бізде жаңағы жер асты суы жиналатын аумақтар бар ғой, Шағала, Көктем, Болашақ тұрғын массиві. Сол елді мекендерге кәріз жүйесін орнату, канализация орнату. Үлкен мәселен шешетін осы мәселе. Канализация дренажымен бірге деген жобалық сметалық құжаттамасына өткен жылы 20-шы жылы қаражат бөлініп, қазіргі таңда жоба толықтай аяқталды, мемлекеттік сараптамаға тапсырдық. Бұйырса осы шілде айына дейін мемлекеттік сараптамадан оң қорытындысын алсақ, біз құрылыс жұмыстарын жүргізуге бюджеттік өтінім береміз. Қазір тұрғындар толған суды көлікпен тасып, Оймаш көліне төгіп әлек. Әкімдік 8 жерден уақытша суағар жүйесін жасап қойыпты. Ақжолтай хабар жеткенше осылай амалдай тұрудан басқа мүмкіндік жоқ сыңайлы. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Хабарымызды жалғастырамыз. Оралда қалалық мәдениет және демалыс саябағы жұмысын қайта бастады. Демалыс орының басқан судың беті қайтқан. Қазіргі уақытта тасқыннан кейінгі қалыпқа келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Бірінші маусымға дейін саябақ жұмысы толық жанданады, дейді нысан директоры. Көктемгі су тасқыннан кейін Орал қалалық мәдениет және демалыс саябағы ашылуға дайындалып жатыр. Жалпы тасқыннан осы саябақтағы нүктелердің иелерінің, кәсіпкерлердің барлығы зардап шеккен, ең көп зардап шеккен мінекей жағалаудағы тамақтану орнының иесі. Ущерб в данный момент. Шығын көлемін есептеу үшін біз қазір бағалау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Тақта тастар мен өзге құрылымдарға судан зақым келгенін өздеріңіз де көріп тұрсыздар. Тасқын кезінде саябақ аумағы түгел дерлік су астында қалды. Сондықтан шығын көлемі өте көп. Кей жерлерде тіпті металл конструкцияда суға шыдас бермеді. Саябақ ашылған мен мұндағы әткеншектер әлі іске қосылмады. Қазіргі уақытта су тасқынынан кейінгі әткеншектердің техникалық жағдайын тексеру жүргізіліп жатыр. Данный момент сейчас идет только подключка. Қазіргі таңда әткеншектердің істеп тұрғандығын тексеру мақсатында қосып көріп жатырмыз. Кейін құзырлы мекеме мамандары техникалық жағдайын бағамдайды. Біз әр әткеншек иесінен техникалық жағдайы туралы ресми құжат талап етеміз. Содан кейін ғана оларды іске қосамыз. Егер қалпына келтіру ісі тезірек аяқталса, бірінші маусымнан бастап саябақ толықтай жұмыс істейтін болады. Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абикенов, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысының Теректі ауданы Жаңа Өмір ауылындағы Шаған орта мектебінде жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысы шәкірттерінің ата-аналары арнамызға хабарласып шағымдарын жеткізді. Басы таудай басталған бастаманың аяғы қылдай болды деп налиды. Олардың айтуынша, алғашқы ашылған жылы оқушыларға әскери киім табысталып, одан кейінгі жылдары әкімдіктен бөлінген қаражат берілмеген соң, киімді әр ата-ана өз қалтасынан шығарып сатып алған. Ал әкімдік жыл сайын құрғақ уәдемен қарын тойдырып келеді екен. Бұл жас сарбаз әскери патриоттық сыныбының оқушылары. Ал мына киімді ата-аналар өз қаражатына сатып алған. Себебі әкімдік тарапынан бөлінген қаражатқа арнайы әскери киімдер 5 жыл бойы берілмей келе жатыр екен. Армандары асу асатын балалардың дәл қазір қолдау таппаған соң ештеңеге құлқы жоқ. 5 жыл бойы осы мәселені көтеріп жатырмыз. Алдағы уақытта 5 жыл бойы осы балдармен жұмыстанамыз, түрлі жарыстарға жібереміз, түрлі шараларға қатысады деп сондай уәделер болған. Енді одан кейін бір рет берілді. Ол кезде балаларымыз енді бір 10 жаста олар, қазір енді 15-те ғой. Ешқандай форма берілген жоқ. Форма беріледі деп жылда уәде беріледі. Ақша бөлмей атыр деп күттіріп қояды. Одан қалды жаңағыдай размер өлшемдерін алып, жылда ешқандай форма берілген жоқ. Мына форманы осы отырған ата-аналар өзіміз алып беріп жүрдік.
Ең алғаш, шаған жалпы орта білім беретін мектебінде 2019 жылы жасарбаз әскери патриоттық қозғалысы 5-9 сынып аралығында оқытуға 26 оқушымен ашылған болатын. Қазіргі таңда мұнда 16 бала білім алады. Аталмыш сыныптың басты мақсаты өскелең ұрпақ бойына отан сүйгіштік сезімін, азаматтық жауапкершілікті, адалдық пен батылдық қасиеттерін дарыту. Мектеп директоры Юлия Шыныбекованың айтуынша, мәселе тендер еленген компания өз жауапкершілігінен жалтарғандықтан туындаған. Оқушыларымыздың жағдай нақты мәселесі киім жағынан. Себебі дейтін тек қана 5-ші сыныпта қамтылғатын болған оқушылардың киімі аяқ киімінен дейін, бас киімінен бастап аяқ киімінен дейін түгелдей. Бірақ содан кейін болған жоқ. Біздер жыл сайын жаңағы сұранысты бергіздік. Былтырғы оқу жылында да болған жоқ. Биылғы оқу жылының басында болған кезде жаңағы тендерге ұтып алған компаниясы өздерін орындайтын жаңағы жауапкершілікті орындаған жоқ. Мәселе суда. Бұл бағытты таңдаған мектеп түлектері болашақта әскери маман болуға ұмтылады. Олардың армандарына қанат бітірген алғашқы ұстазы балаларға өте жақсы қарап, тұрақты жаттықтырып, тәртібін қадағалағандығын. Алайда жалғыздың үні шықпас демекші, өгіз арбаны өрге сүйрегенімен іс алға баспаған соң жұмыстан өз еркімен кетуге тура келгендігін айтады ата-аналар. Түйіннің күрмеуін теректі аудандық білім беру бөлімінің бас есепшісі Гүлсара Мурадимова 5 жылға бөлінген қаражатқа есеп беру арқылы шешкендей болды. 2019 жылы Теректі ауданы жаңа өмір ауылында сарбаз әскери патриоттық мектеп ашылды. Сәйкесінше 2019-2020 жылдары оқушыларды әскери киіммен қамтамасыз ету үшін келісім шарт жасап қаржы қызметтерін жеткізушілер өз жұмыстарын атқарды. Біз жоғарғы сапаны қажет ететіндіктен және тендерде көрсетілген қаражат аз болғандықтан 2021-2022 жылдары ешкім алмады. 2023 жылы тендер ұтып алған компания жауапкершілігін орындады. Маған соң біз оны сотқа бердік. Сот шешімімен қаражат бюджетке жыл соңында қайтарылды. Осы жылы қаржы бөлінуін күтіп отырмыз. Қазақстан әлемдік жастардың даму индексінде 150 мемлекеттің ішінде 54-ші орында тұр. Бұл тізім алға жылжу үшін ертеңгі күні еліміздің тізгінін ұстайтын бүгінгі жас ұрпақты қолдау маңызды. Ахмет Ғалам, Мәлен Ескалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. Оралда мамырдың 20-сы мен 30-сы аралығында абайлаңыз балалар алдын алу іс-шарасы өткізілуде. Мақсаты балалар мен жасөспірімдердің қатысымен болатын жол көлік оқиғаларының алдын алу. Акция шеңберінде полиция қызметкерлері қаладағы жалпы білім беретін мектеп оқушыларының жол жүру ережесін, тәртібін қаншалықты білетінін тексеріп пысықтайды. Жалпы жыл басынан бері жасөспірімдердің қатысымен қала аумағында 35 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 2 бала қайтыс болған. Хотели бы обратиться ко всем жителям и гостям города Уральск. Барлы Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары бойынша абай болуға шақырамыз. Алайда жазғы демалыс келе жатқандықтан балалар көп уақытын далада өткізеді. Сақтансаң сақтармын деген сөз бар. Қайғылы жағдайдың алдын алу үшін балаларыңызға ескерту шараларын жүргізіңіздер. Есірткіге жол жоқ. Оралда осындай атаумен акция өтуде. Оның аясында өңір жастары қабырғалардағы графитті жазуларды өшіру жұмыстарын жүргізуде. Мақсат синтетикалық есірткі саудасының жолын кесу. Графитті жазулар синтетикалық есірткі өнімдерін саудалаудың, оны кедергісіз сатудың тәсілі. Мұндай жазбалар қаланың кез келген шағын ауданында ғимараттардың қабырғаларында кездеседі. Өңір жастары есірткі саудасына тосқауыл қою мақсатында жазбаларды өшіру жұмыстарын жүргізуде. Мұнат партия жастар оқу жастақырады басқасы облысы филиалының белсенділері. Басқасы осы полиция департаменті есірткіге қарсы жұмыс басқармасының қызметкерлерімен бірлесе, бүгінгі таңда есірткіге жол жоқ акциясын жүргізіп жатырмыз. Бұл өзінің жақсы, дұрыс әсерін береді деген сенімдеміз, себебі бұл негізгі нашаны тасымалдаушы жүйе осы телеграмда каналдар болып есептелінеді. Енді алдағы уақытта да бұл жұмыс өзінің жалғасын табатын болады. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті есірткіге қарсы іс-қимыл басқармасының мәліметінше нашақорлық өнімдерін жарнамалаған 84 сайт бұғатталған. Жыл басында Ақсай қаласында осындай іске пайдаланылған QR-код анықталды. Сала мамандарының айтуынша, синтетикалық өнімдерді жарнамалау мен атауын қабырғаға жазып қалдыру QR-кодты тарату әрекеттері үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Қылмыстық кодекстің 299-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша 3 жылдан 6 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген.
Ал егерде өз мессенджерларында осы сайттар мен чаттарға әкімшілік жасайтын болса, онда бұл жаза қатаңдатыла түсет, яғни 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Айым Сілменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. ТДК Хректел арнасына келіп түскен ақпараттар легосындай, айта кетейік, осы жексенбіде апталық ақпар бағдарламасы өтет. Әртесім Жандос Хамза ең өзекті мәселелерді талқылайтын болады. Арнамыздан алыстамаңыздар.